Өткен жылы Ақжайық ауданында негізгі капиталға жұмсалған инвестиция көлемі 8 миллиард теңгені құрады. Бұл көрсеткіш 2019 жылмен салыстырғанда 67% көп. Әлеуметтік салада да ілкімді істер қолға алынған. Мәселен, тұрғын үй кезегінде тұрған 26 отбасы баспаналы болса, биыл тағы 36 жанұя пәтермен қамтылмақ. 11 елді мекенге газ құбырын тарту жұмыстары жүргізілді. Әр салада атқарылған жұмыстар туралы аудан әкімі Қалияр Айтмұхамбетов онлайн форматта өткен есептік кездесуде баяндады. Аудан әкімі Қалияр Айтмұхамбетов өткен жылғы есепті кездесуде 112 ұсыныс ескертпе келіп түскенін, оның 45-і оң шешімін тапқанын айтты. Жалпы Жұбан елінде жағымды жаңалық көп. Ауданда ауыл шаруашылық өнімдерінің жалпы құны 22 миллиард теңгеге жуықтады. Асыл тұқымды мал өсіруге екпін берілген. Қазір 64 қожалық етті сүтті ірі қара бағады. Алайда биыл шаруалары келеңсіздікке тап болды. Күн райының қолайсыздығы салдарынан шабындықтағы шөп шығымы мүлдем төмендеп кеткен. Сондықтан қазір ауданда лимандарды екпелі және суармалы әдіске көшіру жұмыстары қолға алынған. Шаруа қожалық иелері де көп жылдық суармалы шөп еге бастаған. Сондай аймақта бау-бақша өсірумен айналысатын қожалықтар жетерлік. Өткен жылы 821 гектар жерге бау-бақша егілген. Аудандағы күрделі мәселелердің бірі малдың кесірінен болатын жол көлік оқиғалары, дейді Қалияр Айтмұхамбетов. Өткен жылы осындай 49 жол апаты тіркелсе, 6 мал иесіне әкімшілік айыппұл салынған. Осыған орай Чапаев ауылында бағымсыз жүрген малдарды қамауға арналған айыппұл тұрағы ашылды. Енді бұл бастаманы барлық ауылдық округтерде жалғастыру көзделуде. Шағын және орта бизнесті дамыту экономикалық өрлеудің тиімді тетігі. Ауданда 1921 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бастау бизнес бағдарламасы арқылы 120 адам қайтарымсыз грант, 80 адам жеңілдетілген несие алған. Кәсіпкерлік нысандарында 741 жаңа жұмыс орны ашылған. Ал өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында Қадырқұл, Қызылжар, Кеңсуат, Базартөбе, Жамбыл, Бетіле ауылдарына сапалы ауыз су жеткізілді. Ал биыл Самал, Мойылды, Тінәлі елді мекендеріне құбыр желісі тартылады. Бұған қоса былтыр 11 ауыл көгілдір отынмен қамтылған. Дегенмен саладағы түйткілді мәселелер де жоқ емес. Мысалы, Расташи тайпақ жүйесіндегі ақаулықтарға байланысты апатты жағдайлар орын алуда. 2019 жылы жылу беру маусымында газ желісіндегі конденсаттың қалыптасуы және соның салдарынан газ реттеуші шкаф жұмысының 447 рет тоқтап қалса, 2020 жылы табысындай 381 апатты жағдай тіркелді. Ағымдағы жылдың тек бір айында 21 жағдай орын алған. Жұмыспен қамтудың жол картасы шеңберінде Жұбан елінде 8 жоба жүзеге асырылды. Нәтижесінде 318 адам еңбекке тартылған. Ал білім беру саласына келсек, өткен жылы Абай атындағы мектеп гимназиясы жаңа ғимаратқа көшірілсе, Алғабас ауылындағы мектеп күрделі жөндеуден өтті. Ауданда тұрғын үй кезегінде әртүрлі санаттағы 465 адам тұр. Халықты басыбайлы баспанамен қамту мақсатында былтыр нұрлы жер бағдарламасы аясында Чапаев және Жаңабұлақ ауылдарында 26 пәтерлік үй пайдалануға берілді. Биыл да бұл жұмыстар жалғасын таппақ. 2020 жылы Чапаев ауылындағы табысталатын 294 жер учаскесіне су желілері жүргізілуде. Биыл газ құбырларын жеткізетін боламыз. Ал осы жер учаскесіне электр желілерінің құрылысын жүргізу үшін биылғы жылға қаражат қарастырылмай отыр. Аталған жобаның жүзеге асырылуына облыстық құрылыс басқармасы көңіл бөлуін сұраймыз. Себебі электр желісін өткізбеген жағдайда оның мерзімі 3 жылға созылып кетейін деп тұр. Сондай ақ жер учаскесінің кезегі де жылдан жылға артып келетінін ескеруіміз қажет. Жиын соңында әлеуметтік желілер арқылы тұрғындар тұтас ауылдастарын толғандырған түйткілдерді қозғады. Көпшілікті жол, елді мекендерді интернет желісімен қамту, балабақша салу, техникалық су тарту және жол мәселелері мазалайды. Орал-Атырау тас жолы бойында орналасқан ауылдардың атауларын қазақшаландыру да көптің тілегі. Жыл бойы ілкімді істер атқарылса да, Жайық жағасында орналасқан Чапаевтық тұрғындар ауыз судан да, бау-бақшаға құятын техникалық судан да тарғып келетінін айтады. Су қысымының төмендігі мен сапасының нашарлығы тұрғындар үшін түрлі қолайсыздықтар тудыруда. Сондықтан халық мәселені тезірек шешуді сұрайды. Жалпы біздің деген аудан орталығында құбыр 2004 жылы салынған, салынғанда деген жаңағы көп нәрселер енгізілмей қалған, соның ішінде деген суды жинайтын, мысалы өзінің қоймасы немесе деген машиналары қажетті есептемеген, ішу керек екен, соның тарапынан деген жаңағы судың жиналуы да өте нашар. Қазіргі кезде бізде деген жобалық сметалық құжаттар
сараптамаға осы ақпан айында сараптамаға тапсырылады. Сараптамадан шыққаннан кейін қанша қаражат қажет екенін анықталады. Содан кейін тек бюджетті бөлгенімізді жолдаймыз. Кейін облыс әкімі Ғали Есқалиев алдағы мақсат міндеттерге тоқталып, тұрғындар тарапынан түскен өтініштерді аяқ асты қалдырмауды тапсырды. Жаңа аудан әкімі өзі айтты, бізде малмен соқтығыстары әлі көп, бірақ ол 44 оқиға деп айтты. Менің ақпаратым бойынша сонда былтыр сондай 49 оқиға болды. Яғни біздің ауданымыздың үлкен мәселесі бұл қауіпсіз жол. Осы мәселені шешу үшін әрине аудан әкімі аудан тұрғындарымен бірлесіп әрі қарай жұмысты жалғастыру керек. Бірінші кезекте мына қараусыз жүрген мал мәселесі олай да толығымен шешілмеген сұрақ. Сондықтан осы биыл 100% оны шешуіміз керек. Аудан басшысына өндірісті өрістетіп құрылыс қарқынын бәсеңдетпеу жүктелді. Біз Шепай ауылды үлгілі елді мекен жасауымыз керек. Тағы да қалайсыздарға ауыл тұрғындарымен ақыласыңдар. Үлгілі елді мекен жасау үшін әрине ауылдың сыртына малды шығаруымыз керек, ауылдың ішін көгалдандыруымыз керек. Қазір жасап жатқан жобалық сметалық құжаттамалардың сапасы сіздің ауданыңызды үлгі ретінде айтуға болады. Былтыр осы жобаларды оңтайландырып, қажетсіз жұмыстарды тауып, сіз мемлекеттік бюджетке 118 миллион теңгені қайтардыңыз. Осы дұрыс. Біз мемлекеттік қаражатты үнемдеуіміз керек. Жыл бойы әр салада атқарылған жұмыстар оңды өзгерістерге әкелді. Жергілікті билік ағымдағы жылдың еншісінде де іргелі істер күтіп тұрғанын айтады. Гүлсара Марат, Рүстем Ешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.